Мемлекет қаржысы ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетпей, діттеген жеріне дәл жету керек. Үкімет тиынға тіс сындыратын үнемшіл болуы тиіс деп ескертті елбасы. Енді ескертпелер ескеріле отырып, бюджеттік саясат жетілдірілетін болды. Қазірде ұтымды ұсыныстар негізінде екі тұжырымдама әзірленіп жатыр. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте парламент сенатының депутаты Сергей Плотников мәлім етті. Біріншісі, жаңа бюджеттік саясаттың тұжырымдамасы болса, екіншісі қорытындыдағы бағытталған мемлекет жоспарлау жүйесін жетілдіру тұжырымдамасы. Первая концепция бюджетной политики направлена на Бірінші тұжырымдама мемлекеттік қаржының тұрақтылығын қамтамасыз етуге, бюджет шығыстарының оның ішінде бюджеттік инвестициялардың нәтижелілігін және жергілікті атқарушы органдардың жұмыс тиімділіктерін арттыруға бағытталып отыр. Ал екінші тұжырымдаманың нысаны стратегиялық, экономикалық және бюджеттік жоспарлаудың теңгерімді жүйесін жасау, стратегиялық және бағдарламалық құжаттарды іске асырудың тиімділігін арттыру. Біздегі заңдар жаман оқушының дәптері сияқты. Біріншіден жиі өзгертіледі, екіншіден сапасыз дайындалып, қателер өріп жүреді. Мәселен, мемлекеттік сатып алулар туралы заң осыған дейін 15 рет түзетілсе, әкімшілік кодекс 50 рет өзгеріске ұшыраған. Сенат депутаты Владимир Бобровтың айтуынша, заңдарға осындай көлемде өзгерістердің көбеюіне үкіметтегі жұмыс тобының әлсіздігі себеп болып отыр. Үкіметтік жұмыс тобы заң жобасын өте сапасыз даярлайды. Сарапшылар таңдауда көптеген қателіктер жібереді. Мысалы, жарамсыз деп тапқан заң жобасын біз үкіметке кері қайтарамыз. Олар екі күннен кейін заң жобасын қайта алып келеді. Жобаға қарасақ, алғаш келіп түскендегі жобаның сарапшысы екінші қаралған жобаға да сараптама жасайды. Бұл дегеніміз заң жобасын жасауға кәсіби мамандар тартылмай отыр деген сөз.